Буажар Мурзалиева, Баткен районы, жылдын мықты қызматкері. 64 жаштағы апа еліне қызмат қылу мақсатында жанын аябай еңбектенген. Орта мектепті аяқтаған соң 5 жыл тамекеде, 5 жыл райондық ауруханада, 20 жыл әскер бөлігінде еңбектенген. Учырда пенсионер екендігіне қарамастан қоғамдық мәдени іс-шараларға қатысып, мықты қызматтарды жасауының әрекетінде. 2 қыз, 4 ұл, 27 немере, 3 шөберенің сүйікті үшеңінесі. Қырғыз Республикасының ардақтау айымы деген наам берілген.